Казахстан құрама командасының Бейжің ойындарына арналған формасы көпшілік назарына ұсынылды. Бұл жолы форманың басты ерекшелігі ел тарихында алғаш рет экипировкадағы ел атауы қазақ тілінде Қазақстан болып жазылды. Арнамызға берген арнайы сұхбатында Ұлттық олимпиадалық комитеттің баспасөз хатшысы Айгерім Тоқсанбек киім дайындау процесіне спортшылардың өздері атсалысқанын айтты. Құраманың олимпиадалық экипировкасын дайындауға бір жылдан аса уақыт кеткен. Бұл жерде біз форманы дайындаған кезде мамандардың барлығы спортшылардың пікірін негізге ала отырып дайындады. Себебі бұл киімдердің барлығы өзіңіз білесіз спортшылар үшін арнайы дайындалған, арнайы тігілген. Сондықтан олардың жаттығу кезінде, олимпиада ойындары кезінде немесе де басқа уақытта киіп жүруіне ыңғайлы, сәнді және қолайлы болу үшін арнайы спортшылардың арасында пікірлерін ескеру мақсатында әртүрлі спорт түрлері бойынша спортшылар өздерінің осы формаға қатысты пікірлерін, сындарын және де өзінің ұсыныстарын форма дайындалатын кезде алдын ала ескертіп, осы форманы арнайы жасайтын мамандарға екі арада солай тапсырып отырды. Сондай-ақ Ұлттық олимпиадалық комитеттің өкілі қазіргі таңда спортшылар үлкен сайыс алдындағы соңғы дайындық жаттығуларын жүргізіп жатқанын айтты. Бүгінде коронавирус індетінің жаңа штамы өршіп тұрған шақта спортшылардың денсаулығын сақтау және індетті жұқтырудың алдын алу мақсатында дайындық екі қалада, яғни Нұр-Сұлтан және Алматыда өтіп жатыр. Яғни бұл жерде спортшылар карантинде болғанымен олар жаттығуларын тоқтатпайды, ары қарай жалғастыра береді. Нұр-Сұлтан қаласында дәл осындай карантинде шорт-трек пен конки мен сырғанау бойынша спортшылар Алау мұз айдынында дайындалып жатыр. Дәл осындай режиммен Алматы қаласында да бірнеше ұлттық құрамалар жаттығуларын жалғастырып жатыр карантиндік режимде. Алматы қаласында негізінен тау спортына қатысты спорт түрлері жиналған. Айта кетейік, Қазақстан құрамасы 27 қаңтар күні Бейжіңге аттанады. Ал қысқы олимпиада ойындары 4 ақпан күні басталып, 4 жылдықтың басты бәсекесінде 109 медаль үшін спортшылар бақ сынасады.